Taskınga toskun bolmay tır. Pakistan'da tabiqat apatınan kurban bolğandardın sana 1000'dan astı. Onun 3'ten 1'i balalar. Elde 2 aydan beri nöser jauın tolastamay, adam sengisiz jağdayğa kep soğuktu. Соңғы тәуліктің өзінде 20-дан аса тұрғын тасқынның астында қалды. 300 мыңға жуық үй мен мыңдаған көпірді су шайып кетті. Елде табиғат апатына байланысты төтенше жағдай жарияланды. Әсіресе Пәкістанның оңтүстік өңіріне айтып келмеген апаттың салған жарасы көп. Құтқарушылар кірпік қақпай қазірге дейін адамдарды қайықпен қауіпсіз жерге көшіріп әлек. Бір қатар өңірге адам аяғы жете алмай қатынас үзілген, су мен жарықсыз қалған аймақтар да бар. Осындай сын сағатында Пәкістан билігі халықаралық ұйымдардан көмек сұрайды. Ал синоптиктердің болжамы көңіл көншітпейді. Жаңбыр әзір басылмайды деп төтесінен айтты. Айта кетейік, кеше мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Пәкістан президенті Ариф Альвиге жедел хат жолдады. Онда жақындарынан айырылған отбасыларға көңіл айтып, қиын кезде Пәкістан халқымен, үкіметімен бірге екенін жеткізді.